Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылайымыз «Юреклерді яшайды» деген радио беруімізді. Расул Сейітовтың язған ерлары, аңлары, «Юреклерді көтерген батыр ятлаулары» Ноғай мәдениетқа үйкен үліс боладылар. Өз халқын үрегімен сүйген Расул қысқа яшауының ішінде көп зат етпеге үлгірген. Оны тек Ноғай мүлеті тұл үртіміздің бар халқыларды ару таныйдылар, оның ерларын сүйіп тұңлайдылар, ятынан біледілер. Расул Сейітов үйкен халқ ауында туып өскен. Бұ үйкен ерасықлы ауыл таза еліншіктің аңларында көп тиісілі әдемлерді тербиялаған. Солардың санында Сейіт руынан да әдемлер шыққанлар. Атадан ерте қалған Расул қарта есі болған әйелде бұрынғы аңларда, айту тақпақларда, ертегілерде, тарихларда тербиеланған. Тоқтам сауылының орамларыма жүріп, суяғады бойлап, көз алдына бұрынғы пелуанлар, сансыз ақ шатырлар, кең яйылған Ноғай юрт келетін еді. Көздерім көз ясқа толды, сені ойлап алыста, сүйгенімді сағынғандай, тартыламан мен саған, тоқтамысың мау. Яным сигон ауылым, сенде туған, өскен баламан. Яным менім, әліп менім сенімен, ерім менім, туған ерім саған. Айдана аққан қобан, сұл яныма дарбан. Еленшегім таза су, ақтылайым яшаған. Еленшегім мау, дамығы еткен жоқыр су. Ақтарылмам, арғыма құйытқан. Қобаным мау, қырқпадыр өтіп кеткен су. Кек тоғайларын шешеке ятқан. Шағымды алып қарасаң да сол күшкелей ерлама сүйетәнем, ойнама сүйетәнем. Бірінші класты Алтынай ансамбілді, ансамбілінде қатынастым. Бірінші хореографым ол Байсов сат кереді. Сөйледі, бірерді выступат етсек, ойнап шықсам, Расул басын көтеріп, көкірегін шығарып, ялмай ойнайтып, сөйледі айтылар ол сат керей. 11-ші класымға шыққан заманда Саулы ансамбліне қатынасып басадым. Онда да школьный смотр болған еді Адеке қабілді. Сонда мен гитарамын асаудың ай кешелер кешелер деп ерін ерлап шыққан еді. Сол заманда ол ерде екі куплет еді, мен үшінші куплет ерладым. Таза суларман, қызыл қан, ақ басын енді, яшау елімді Ноғай халық қайғы көрмей яшасында. Ем, ай кешелер, кешелер. Сол концерттен соң, мен шақырып әкеттілер Асаудың кабинетіне, студиясына. Асау айтады, сен қайдан тапқасына ерді? Мен айтамын, сізің ансамбілдің ерін ерлаймын. Үшінші куплет қайдан шыққан дейді.
Мен айтамын, өзім қосқаман біраз аздай көргенім. Тады қайда ерлар білесін, қайда ерлар ясасын. Сол заманда мой народ деп, ветер буйны, ветер буйны, сол ерді язғаным мен сол ерларды. Сол ерді ерладым, сол заманда асауаруан ерларды ерлама керек, саулян самбілге алдылар мені. Расул орта мектебін бітіргеннен соң Карачаевтегі педагогикалық институтының саз бөлігіне түседі. Бұл ярасықлы, таулы қалада өзінің бақтысында табады. Езіктің қасында Ирина оның қалған яшауында алал қосағы болып тұрады. Ясылай бас қосқан әйелде арт-артынан екі бала. Расулдың икон сенімі МСЮ-ы Саидаман Саид туадылар. Сазды сүйгін Яс әйел бірге құлық етіп басылайды. Ирина Расулға дірек болады. Оны демеулейді. Қолынан кейін ярдамын маға етеділер. Төгірігімде тұрадылар. Мене маға зат керек болса, со затты олар шалсадылар әтпеге. Маметекей ансамблі республикамызға алемет яңылық болды. Бірінші кере фольклор-этнографиялық ансамблінің түзілуі оның етекшісін йоғары дережеге көтерді. Оның түзген ансамблі республикалық қарау конкурсларда еңуші болып тұрады. Маметекейдің репертуары көвісінші Ноғайдың адет ерларынан түзіледі. Ансамбльді таныйдылар, түрлі яқларға шақырадылар. Ансамбльде балалармен ерманда, биюлерменде, сахнаға кейгі, кимдерменде Расул Мусаевич өзі алыса таныды. Біз көбіміз саз мектепке бармасақта, бізбен ерлайтанғызлармен дву галоси, трю галоси етпейді екшалыса таныды. Мене маметекейді құтылатан заманда, школды құтылып оқуының ақында ойлаған заманда бізге айтатан еді маданият, саният отандарына барып оқыңызда деп мақтайтан еді дауазларыңыз ару, ару оқылалақсыз, нетексіз деп отандарының ақынанда айтатан еді мұз училище деп айтқан еді вокалға түсті деп. Мен де Расул Мусаевичті тыңлап, өзімде сөз атқа бек шалысып, хоровой дирижирование деген отделениеге түстім. Түскенімі де өкінмеймін, ол затты кішкеден алып сүйемін, ол менің затым. Ілмі құлық язатанымында сөйлі институт гуманитарных исследований де құлық өтетанымында. Сол темамын Расул Мусаевичтің үлесі бар деп айтпа ойлап неге десе айтаманда кішкеден алып ол бізге халық әдет ерларын ақынан айтатан еді, тарихын ақынан да айтатан еді. Сол зат міне балалардың үйрегіне кіріп қалады. Маға ол затлар басында бек аңламасам да мен ол затты бек яратқанмын. Мен есімде бірнеше концертке Расул Мусаевич міне маметекейден басқа болып халықты ерлайтан абайларды нерді шақыратайын сөйтіп міне
Туркменова Кетхан Хасанын ады шақырған еді бесік ерлар ерлама. Ол бек ару екі бесік ерлі айтан еді бай баласы деп, ем ярлы баласына бағысланған. Соны үшін айтсаңыз, ойырлар ма яраны, тек мен о сөзлер, ойырларда бұрынғы сөзлер болған үшін мен үшін ме, өйтіп бек ару аңламайтан ем, аңламасам да қызықсын атан ем. Ем мене Мәметкейді ерлі айтанынан алып, о айтатан еді. Айна бар Кетхан Хасанына, барта Кетхан Хасанына тұңата, басқа ерлар да біледі, дестандар да біледі, үйрен деп. Ем мен қызықсансам да көп заман барғымай тұрдым. Ем мене училищетте оқылғаным соң Черкесікте Ростов консерваториясына түскен заманда, мене бірінші курстардан ерде, Кетхан Хасанына барып басадым, тыңлап. Бір кереде бармадым, мене келіскен сайында барып, хабарлаймыз, сөйлейміз, ерларды язамын. Арбір кере келген сайын, сондайда өнірлі адем, ерларды аңларым түрлендіріп, нетіп, ясықлап, басқа шайтып ерлайды. Соң үшін мене әлімі құлықты Расул Мусаевич мені сол елына салды деп айтпа ойлақ. Мен оға бек разыман. Қолынан гитарады түсірмеген Расул түрлі ясыл адемдерді біріктіріп білетін еді. Расул қардашымды мен біз бір тарапта өскеміз, бір юқтыртан үйлеріміз. Арамызда да көп еллар ту, бір екел арамызда. Кенеді біз бір-бірімізді арубек білмейтін едік. Мен оны арубек білмейтін едім. Класымыз бан жиылсақ, одноклассниктермен жиылсақ, отырсақ, гитарасын елкесін салып келетін еді. Ама мен оны Расул Сейітовті білмейтін едім ол заманда. Расул Сейітовті мен бек юық, бек ару қатына пасладық. Біз мен бір ермайясынан озғаннан соң. Институтта құтылатын заманда, институт құтылғаннан соң бар. Бір кере институтта соңғы елларда бар, мен профорг болып, общественный болып қармалсатайым. Площадьте, Черкесте, икон сцена құрғанлар, бір икон мероприятия олады, мен шығып сонда выступай дейтін. Қысқа бір сөйледім, есімде туда сөйледім. Түскенмен тұғырыме қызлар жиылды. Қызлар жиылды, соңында айттылар, Балтауын қызлары, менен автограф тілейдер. Мен ойланымын, мен артист тұман, политик тұман, яңғы, менен де автограф бердім. Ама соңында аңладым, айттылар, мені Расулды көргендер екен, мені Расулды Сейітовті көрген. Сол заманда мен аңладым, Расул айтылған артист, адамдар таниды оны, біледі, не десе мен орамда өретірсем, базарда біз спатымыз, Алла сүйтіп ұрған спатымыз құсаған бек. Базарда қайым қарашайлар айтады, ноғай ерлі айтан жаршықны деп. Бір 2000 жылда, 2001 жылда мен құлығыт басланды, әсіліп басланды. Мен Расулды бек юқтанып басладым. Мен администрацияда комитет молодежінің көнім, Расул культурада сілейтен еді. Ол патриот, менде қалқым бек сүйемен бір-бірімізді танып, бір-бірімізді біліп басладық. Мен бек сүйеденім Расулдан бек қауырласпаға, ол көп бек білетін еді бізім қалқымыздың ақтынан, бізім қалқымыздың дегітлерінің ақтынан. Сүйеденім қолқтан қайдырсам, үйге ойланмай Расул бітке келетінім. Расулдың балылары, мен көзім алымды өскенлер, әкеуді Саида Юрогы икона дем еді. Еді деп айтын кемейді сөйлешкім. Соны дей таза, баладай таза дем еді Расул. Көп ол концертлерген әрге барса, қарамзайға, басқа ауылларға. Ма телефонын зоңайт едім, осыйым, әртен мұрадым бар, баректа бірге. Барек, ойын бірге отырып баратанек, ма бетекеймен бірге, бірге еретанек. Қайым, ол ақыр түрлі, мүне бұғын сауынды болады, мұслим әртен телевидене келеді, центральный телевидене келеді, бізге кішкей бала керек. Айды, мен балам қақырас екай, шай, весігімен несімен алып еңіміз. Расул
халқышын бек ауритан еді, халқышын бек шалсатан еді. Бек күшлі, бек қаты патриот бізім халқын. Оны бек халқы сүйген адамын білмеймін. Расулды сөйлі есімізге түсірсек, құр аруяның құр ісі адам екен, бек үмсақ адам, бек яқшы адам екен есімізге түседі. Міне, даже, міне құлығын қарасақты, ісін қарасақты. Мен құлығыттайным администрацияда, ау құлығыттайны дворец культуры, ну, отдел культуры, ал жаман Адыхабльск районы, сол площадьна не арасында. Бір ер яса, бір программа етсе, муслим келді қарата, келіп қарайман, бек әрбір кішкизатқада икон маневретен еді, әрбір кішкизатқада, бек сүйетен еді құлығын. Оның отчетный концертлері мен сөйлеуге ешкімді есімде қайтып азартын етеді, әдім қайтып озағыратан еді. Заңғырдап, Сауыр Адыхабльск районы, Сауыр Республикада Расулдың концертлері сөз-сөзден айтылатан еді. Сөйлеуге бек ярасқа деттен еді, өзің қолығын бек әру өтеттен еді. Балларды бек сүйетен еді, балларды оның бек сүйетен еді. Құр өзің балларын туы, сөйлеуге мәметекейдегі туы, орамда балларды да бек сүйетен еді. Мен балларым расса, орамда кісесінде болған жатым деп сылатып, сонда дей бек әру болады. Мен баламы да кішке ясыма да атын расу отаған. Неге десе, туғандан ауыз сүйініп ма звайындетті, көп тілеклер, ару тілеклер тіледі. Сон атын сұранды мен ойланамыз деуім, иконлер ойланады. Мансур деп атата дейді, Алақай Мансур, икон Ноғайдың егіті, ол Алақай Мансуров оған, ау Мансур Алақаев олады. Сонай айттырған икон егіт болсын деп нетуді, ойланып қаратты, икондермен сөйлестік, сөйтіп Мансур олды мен олым. Расулды білеміз есімізде, ол біздің ойымызда, юрегімізде, янымызда, ол аз, ол Расулды білмейіреклер, Расул есті сламарик, біздің балларын білмейірек, сонады әдем болған бізім қалыққа. 2003 жылда Расул Сейітовтың яратушылығында белгілі іс болды. Біздің елдасымызға Мәметекей халқ ансамблінің 5 жылдық мерекесінде республиканың сыйлы құлақшысы деген үрметлі ат берілді. Расулмен бірге халық та сүйінді. Бір тыныстан озған концерт ансамблдің өлшемін көрсетті. Республикада кеспілі балалар ансамблі бар екенін көрсетті. Ноғайырларды тек ноғайлар тұл, бар мүлетлерді сүйділер. Икон концерт озды музычилищен залында, икон залында. Адемдер толған еді, тұрғау тұратан еді адемдер, сыпланған зал. Сол үшін айттың, о заманда президент деп айтылған еді, Семенов Владимир Магомедович. Ол да залда отырады. Концерт озады, балар ерлайдылар, Расул ерлайды. Мен кулисаларын артында ярдамыласып тұраман, сол артында Расулға. Расул шауып келді де, муслим. Расул аккөлі кейген, а мен галстукпен, костюм кейген. Муслим шеш, не тем за шешкім, галстук шеш, все маға заслуженный вердлер. А шеш заслуженный вердлер. Соғым білген өзді заслуженный вердлер. Заслуженный вердлер маға сөйі галстук кеймер, галстукпен. Шештімді, қапладым Расулға байын түзетімді, и вердім Расулды. Концерт озды, алемет озды, бір има кетеді, екі има кетеді, Расул маға звайынтеді, күліп. Мансур, муслим, заткист кесін ба, дейді, мәйті мен заткист кемін. Сен газет көрге оқсы ма, дейді, мен көрге оқын, ашық қарарсын, дейді. Барып газетті ашып қараймын, Расул бірінші страницада, Семенов Владимир Магомедович, она наградады береді, галстук тізіне келмей тұр, Расул мен. О галстук мады икон болтан, дейді, Расулға көтерді икон. Соны кейіп шығып, соны наградасына, соны күліп зауатық, соны. Қартпенде байланысылы бір тарихын бар дей көремен, сұтым тарихылық бір қабарын бар дей көремен, со қабарды айтсаң екен. 2008 жылда бұр, біз атайымыздың атынан қабарзылейтен әне көп. Үйгі со қарт кірді, бізге школдан оқытушы со қартты бізге берді. Ол қартты менім икон атайым қауғада кетіп, қауғада қалған. Сол қартты елдастарымен қартке түскен. Сол қартты мен құлғым алып келдім, копиясын етек болып, сол ұлымында Расул келді ма. Расул келіп, қартты көргенде прямо бек сиерсінді көрдер батылады, ау мен матайымта дейді. Мен матайым қасында Расулдың атайды тұрады, друзья перед отправкой на фронт деп тұрады, қартке түскенлер.
Эмсу заманда бек сиерсиндик атайларымызда дос болған екенне. Біз білге ек ол затты. Нух, Сейдов Нух, соның карты. Мен атайымын карты түскен. Басқа ясларда бар, басқа ясларам бірге түскен өрсейді. Расул Сейдов сау дүниада яшайтаған Ноғай халқына ортаға демеді. Халқына сүйуі оның янып тұрған жүрегіне сыймайтан еді. Ол ер арқалы, аң арқалы дүниядың түрлі мүйістерінде яшайтаған Ноғайларды біріктіріп тұрды. Дағыстан, Аштархан, Қырым, Күмі, Ноғайлармен байланысы оның беркеді. Бәлі, елдослар, соныман юреклерді яшайды деп аталған радиоберуіміз соңына келді. Біз сізбен аманласамыз, яқшылықпан қалыңыз.